Армысыздар ардақты ағайын, Азаттық радиосы сайтында онлайн конференция. Бүгінгі қонағымыз Омбыдағы Мөлдір Қазақ Мәдени Орталығының төрайымы Алтынай Жүнісова. Алтынай ханым, Алматыға, Азаттыққа қош келдіңіз. Бүгінгі онлайн конференция Қырым аннексиясынан кейінгі Ресейдегі қазақ диаспорасының жағдайы туралы болады. Жалпы Ресейдегі ұлттық азшылық топтар Қырымның Ресей құрамына өтуіне қандай көзқарасты болды? Сәлеметсіздер ме? Біз енді Ресейде баяғыдан тұрып жатырмыз өзіміздің жерімізде. Қырымды бүгінгі күнге келгенін біз оны бәрін жақсы білеміз. Өйткені Қырымнан бізге көп адамдар келіп жатыр. Беженцы дейді. Олармен бұның сіздер тұратын аймаққа келіп отыр ғой сонда. Бізге келіп жатыр, бізге келіп жатыр оларды. Олармен кездесіп. Олар Қырымнан келіп жатыр, Украинадан емес. Яғни Украинадан. Украинадан қашып бізге келіп жатқан адамдар. Сондықтан біз енді қоғамдық жұмыс істесек те, солармен кездесу өткіземіз. Оларға көмек береміз біз. Тамағын, асын бәрін жинап дегендей адаптациядан өту үшін олармен кездесіп, сөйлесіп, әндетіп дегендей тіпті сондай жағдай болып жатыр. Олармен енді біз кездесіп жатырмыз. Оларға жұмыс тауып беріп жатыр үкімет, үй беріп жатыр. Сондықтан сонда кездесулер, бірақ та олардың арасында бірақ қана қазақ бауырымызды көрдім. Сол жақтан келген. Сол жақтан келген. Өзі Қырым әйелі, Қырым татары. Сол кісімен сөйлесіп енді кішкене көзінен білдім қазақ екенін. Қасына барып, аға сіз қазақсыз ба деп сұрадым. Иә, қазақпын. Қайдан білдіңіз? Мен көзінен білдім. Көп адамдар да келді, көп адаммен кездесу болды, бірақ жалғыз ғана бір қазақ ағамызды көрдім. Жақсы. Ол жақта жалпы қазақ қандастар бар ма екен? Яғни бір шағын көлемде болса да, мысалға өздері жеке тұратын бір аудандар деген сияқты. Әлде сол бірен саран көптің ішіндегі? Көптің ішіндегі бірен саран ғана. Мен Қырымға барғанда осыдан 2 жыл бұрын День народов мира деген бір үлкен мереке болды. Ол кезде Қырым Украинада болды? Иә, Украинада болды. Ялтада болды кездесу. Оларға барып конференциясына, кездесулеріне, концертіне барып қатыстық. Біздің орталықтың атынан сонда да бір ағаны көргенмін. Ол кісі сахнаға шығып гүлін алып сөйтіп енді кездескен. Бірақта тілді, мәдениетті сақтау қалай екен? Ол туралы байқай алдыңыз ба, бақылай алдыңыз ба? Қазақтың тілін, мәдениетін ол жақта олар сақтай алып па екен? Сол жағаға ағамызбен ғана сөйлестім, бірақ кісі. Ол көп қазақтар ол жерде мен көрмедім. Бірақ та Киевте қазақтардың орталығы осыдан көп жыл бұрын естім, ашылды, бар деп естім. Көп емес, бірақ та қазақтар Киевте бар, олармен мен кездескен. Жақсы. Оқырман сұрағына кезек берсек, қазақ баласы деген атпен қойылған сұрақ былай басталады. Сәлеметсіз бе? Ресей Федерациясындағы басқа да губернияларда тұратын қазақ диаспораларымен қарым-қатынастарыңыз қалай? Соңғы рет қазақ елінде қашан болдыңыз депті? Рахмет. Қазақ диаспорамен біз тығыз байланыстамыз. Бірінші рет осы Қазақстанның жерінде бірінші құрылтайға келгенде 92 жылы сонда кездескенбіз. Жақын болса да Түменнің қазағын сонда бірінші рет көрдім мен. Москваның қазақтары мен Челябінің қазақтарын сонда бірінші рет көрдім. Содан кейін енді біз тығыз байланыстамыз. 97 жылы бірінші омбыда бастарын қосып шақырғанбыз омбы жеріне. Жұмыс істеп бір-бірімізді енді өзіміздің 25 жылдыққа да келді олар жан жақтан жетекшілері. Бүгінгі күні бізде омбыда Павлодардан суретші Майса Айқласова өзінің көрмесін, кісінің көрмесін біз ашып 2 ай болды бізде. Қазір енді біз Челябинге жібереміз. Челябі Азамат деген енді орталық бар. Қанат деген жігіт басқарады. Сол кісіге жібереміз әрі қалай. Енді сондай жұмыс жасап жатырмыз бір-бірімізбен. Томск болсын, Новосибир болсын, Челябі, Оренбург, басқа-басқа Қорған деген қалалармен тығыз байланыста. Олардың әр қалада өзінің бүгінгі күні, бұрын енді 1-2-3
Kana ortalık bolsa bugünkü günü her kalada Kazak'ın üstünde ortalıkları 30'dan asan ortalık var. Çımız çöp jandır. Жаңылмасам, мына сіздердің ұйымның негізгі ресми атының өзі Ресей қазақтарының омыдағы Мөлдір қазақ мәдени орталығы деп аталатын болу керек. Сібір. Сібір қазақтары, кешіріңіз. Сібір қазақтарының Мөлдір қазақ мәдени орталығы деп аталады. Енді сол Сібір өлкесінің қазақтарымен ұдайы байланыстасыздар осында. Солай, өзіміздің жағы Сібір қазақтары, біз өзіміз Сібір қазақтары дейміз, өзімізді өткені Сібірді тұрватырмыз. Ал мен соңғы рет Қазақстанға күзде келген, ол әлем барысы Кереку дейміз, орысша айтқанда Павлодар қаласында өткенде, бізде қазақша күрестен балаларымызды, көп балалар қазақша күресіп қатысады, сол командамызды алып, жас жігіттерді алып апарып көрсеткенбіз. Яғни былтыр 2014 жылы келдіңіз, одан кейінгі осы қадам басып тұрғаныңыз Қазақстанға. Қазақстанға бірінші рет келдім. Енді осы жерде бір сұрақтың төбесі қылтиып тұр. Осы 2015 жылдан бері Қазақстан мен Ресей бір одақта, Еуразиялық экономикалық одақ аясында жасасып жатыр ғой. Енді сол бұрынғы барыс келіс пен осы екі елдің одақтасуынан кейінгі барыс келісінің айырмашылығы бар ма? Осы бүгінгі келіп тұрған осы сапарыңыздың арасында қаншалықты айырмашылық бар бұрынғы сапарлармен салыстырғанда? Өте жақсы. Біз енді ана жақтан сізге қарай өте сирек келе алмай жүрміз. Ал сізден бізге қарай келетін адамдар көп. Қазақстаннан көп кісілер келіп жатыр. Бұл одақ болғаннан кейін ғой. Иә. Біз енді Көкшетау омбы деген автобустар жүреді, Павлодар омбы, Петропавл омбы, олар қазір лық толған қазақстандықтар бәрі бізге келіп. Олар не жүр сіздің қалада, омбыдан? Олар бізге келіп, заттар алады, тауарлар алады, машина алады. Сауда-саттық мақсатымен? Иә, сауда-саттық мақсатымен біз оларға, біз қуанамыз. Қазақтардың ақшасы бар, мол бізге келіп, сонда енді. Енді қазір Ресейде мынандай бір қалжың түрінде айтылады ғой, бұрын бай болады деп армандаушы еді, қазір қазақ боламыз деп армандайды дейді. Дұрыс. Біз орыстарда айтады, жарайды енді келе берсін қазақтар, біз жаман тұрсақ та қазақтар жақсы тұрсыншы дейді. Ал енді бұл жағдай мынау одаққа бірігу, енді Ресейдегі мынау девальвациямен қатысты жағдай жергілікті омбыдағы қазақтардың өмірін өзгеріс әкелді ме? Мысалға айталық, жергілікті бір бизнесмен қазақ отбасының бизнес бағыты Қазақстанға бұрылды, немесе білмеймін кеңейді, жоқ немесе керісінше жағдай болды деп айта аламыз ба? Яғни жергілікті қазақтардың өміріне қаншалықты әсер етті осы мәселе? Енді ондай үлкен әсер етті деп айтуға да болмай шығар, бірақ та әр азаматтың болмасын, Қазақстан қазақтары оларға мұрша бермей, бәрін өздері барып алып, сауда сатып өздері жасап. Енді машина сатып жатқан қазақтың жігіттері болса, бір жігіт айтады, мен бір машинаны базарда тұрып, бір айда бір машина сатсам, қазір мен бір айда 3-4-5 машина сатам дейді. Бір күнде 2-3 машина сатуға болады дейді, бүгінгі күні дейді. Оның бәрін Қазақстан қазақтары алып кетеді ме? Қазақстанның қазақтары да, орысы да келіп жатыр, әйтеуір басқа ұлттар да келеді Қазақстанда. Жақсы. Енді мына онлайн конференцияға оқырмандар тарапынан қойылған сұрақтың енді бір парасы деуге болады. Диаспора деген мәселеге назар аударып отыр да, өйткені тақырыбымыз былай болатын, Қырым аннексиясынан кейінгі Ресейдегі қазақ диаспорасының жағдайы деп. Енді неге диаспора деп айтасыздар, неге ирредента деп айтпайсыздар деген сұрақтар қойып жатыр да, енді оны қолдаған біраз оқырмандардың пікірін байқап отырмыз мына жерде. Енді сұрақтың бір парасы бізге де қатысты сияқты. Жалпы Алтынай ханым Ресей қазақтарының өкілі болғандықтан, енді Ресейдегі қазақ деген ол Орынбор, ол омбыдағы, ордағы немесе Алтай қосағаштағы қазақтар емес, жалпы сол елдегі диаспораның жағдайы жөніндегі мәселеге назар аудартқымыз келген. Енді осы сұраққа сіздің алып қосарыңыз бар ма? Диаспора деп атамайық, ирредента деп атайық депті. Дұрыс, біз енді қазақ диаспорасы деп айтпаймыз. Бізге келген кісілер, журналистер болсын, басқа кісілер келгенде диаспора деп сөйлегенде біз тоқтатамыз оларды. Біз осындағы жергілікті қазақпыз, ешқандай да диаспора емеспіз. Өзіміз туып өскен, атадан келе жатқан осы жерде туып жүрген, жұмыс жасап жүрген, өмір сүріп жүрген қазақпыз. Біз жергілікті қазақпыз, сондықтан біз диаспора емеспіз.
Сол шекарада тұрып жатқан қазақтар бәрі солай. Ал Москвада диаспора болады, Санкт-Петербургта диаспора болады. Біз жергілікті қазақпыз. Олар бізге келіп жатқан қазір бізде тұрып жатқан қырғыздар бар бізде. Сол омбы губерниясындағы тұрғылықты халықтың бірі өздеріміз. Татарлар мен қазақтар жергілікті. Басқа ұлттар, профессор бар Тамилов, осы мына мамыр айында біздің 25 жылдығымызға үлкен халықаралық конференция өткіздік. Тамилов Николай Аркадьевич ол да былай айтқан, орыстар мына жаққа келгенде қазақтар бұл жерде болды деген. Біз жергілікті сол жақтың қазағымыз. Жақсы. Келесі сұрақ. Былай дейді. Ресейдегі Қазақ мәдени орталықтары федерациясының төрағасы Тоқтарбай Дүйсенбаев бұған дейінгі берген сұхбаттарының бірінде Ресейдегі қазақтардың 90%-ның Абайды білмейтінін айтыпты. Қазіргі жағдайлар қалай деп сұрақ қойыпты. Бұл енді Тоқтарбайдың өзінен сұрау керек. Соншама енді 90% білмейді деп айту үшін ол сауалнама жасау керек шығар. Бірінші содан кейін айту керек шығар деп ойлаймын. Өйткені біз жыл сайын өзіміз балаларды олимпиада қазақ тілінен өткіздіреміз. О балаларды Қазақстанда дарын орталығы өткізіп атқан олимпиада халықаралық олимпиадаға қатыстырамыз. Өзіміз жағаға кейс шаралар өткіздіреміз. Өткен жылда Сәкен Сейфуллиннің 120 жылдығы болса, бұл жылда мына 15-ші жылы біздің Ресей Федерациясында әдебиет жылы деп аталады. Сондықтан бұл жылы біз Ильяс Есенберлиннің 100 жылдығымен бастап өткіздік. 12 ақпанда үлкен кітапхана, Пушкин атындағы үлкен кітапханада өткіздіреміз осындай шараларды. Ал енді бұл жылы бізде Абайдың 170 жылдығы. Одан да көп жұмыс жасау керекпіз. Сондықтан бұл енді ана Тоқтарбайдың өзінің пікірі болады. Иә. Мен оған қосылмаймын. Иә, енді қазіргі жағдайлар қалай да барғырай сұрақты жалғастырыпты да. Енді жалпы қазіргі мәдениеті, әдебиетті тануы деген мәселенің тұрғысында болу керек. Енді оған қарайлас келесі бір сұрақ бар екен. Бүгінгі бізді мынандай тарелка деген бар ғой. Қазір Қазақстанда да көріп, Қазақстанды сағынамын дегендер сол спутниковый тарелкаларды қойып жатыр. Оның бәрін көріп жатыр, сондықтан 90% білмейді деген оған мен қосылмаймын. О дұрыс емес. Оған келіспеймін дейсіз. Келіспеймін. Келесі сұрақ бақыт деген оқырман көрермені түсті. Туылған жеріңіз Қазақстан ба дейді. Қазақстаннан тыс жерде болғандықтан қазақшаңыз қаншалықты? Енді қаншалықты екенін оқырман тыңдарманның өздері байқап отырған шығар. Қазір Алтынай ханымның қаншалықты тамаша сөйлейтініне куә болып отырмыз. Тілге немқұрайды қарайтын қазекемнің өзі дейді. Сіздерді қалай қазақ диаспораларынан қарым қатынастарыңыз қалай, жағдайлары ше деп жаңағы алдындағы сұрақтармен сарында сұрақ қойыпты. Рахмет. Енді бұл жерде мысалға тіл мәселесін назар аударған екен, сол туралы айтып өзім туып өскен жері қазақтың жері омбы. Туып өстім, оқыдым, бәрі сол омбыда жергілікті білім. Ал қазақшамыз жақсы деп айтуға да болмайды, онша емес деймін, өз басым, өзім солай ойлаймын. Өйткені әлі көп үйрену керек, көп оқу керек, біз бәрі орысша оқыдық қой. Сондықтан қазақ енді орталығымыз 89 жылы ашылды. Қазір әр ауданда осындай мәдени қазақтардың орталықтары бар, творчестволық ұйымдар бар. Қазір бі жастарын деген конкурс өткіздіреміз, оған балалар қазақша өлен айтып, тақпақ өлен өқіп, күй шертіп дегенде дайындалады. Наурызымызды тағы да міне 26-шы наурызды ойлаймыз. 89-дан бастап, Қазақстан 88-де бастаса. Неге 26-шы наурыз? 88-ден бастады ғой Қазақстан тойлауға. Сіздер 27-ші наурыз болады. Ал біз 26-шы наурыз. 26-шы 6 жыл болды орталықты құрғанға. 89-дан ақпанда құрылдықта 1-ші наурызымызды 89-шы жылы 1-ші наурызды тойладық ақпаға. Сонда мынау әлгі мәдени орталықтың неше жасқа, неше жылға толуына байланысты сіздер наурыздың тойлау датасын жылжытып отырасыздар. Жыл сайын өзгертіп отырасыздар. Жыл сайын өткіздіріп отырамыз. Тек қана қаланың ішінде емес, аудандарда өткіздіреміз. Осы жылда 21-ші наурызда Павлоград ауданында өткіздіреміз. 6 мешітіміз бар.
салт дәстүрді сақтадық деп айтуға болады, өйткені ораза ұстау, айт шалу деген сүндетке отырғызу, қазақша неке, той жасау деген ол бәрі сақталған. Оны бәрі әр семья, жанұя қазақша өткізуге тырысады. Той болса қазақша өткізірсе, асаба болса қазақша сөйлесе екен, қазақша әндер болса екен деп солай тырысады. Ал енді мына аралас неке мәселесі қалай болып отыр? Оншалықты кездесе ме? Әлде ондай жоқ па? Мен бірінші бізде ондай мүмкін бар шығар, сирек. Мен Саратов, Самара елдеріне барғанда, осыдан 10 жыл бұрын бірінші рет барғанда, сонда көп араласқан келіндері көп орыс көрдім. Сонда кішкене нет болдым, аттары да орысша болды олардың. Ваня, Петя, Толя деп қазақтың жігіттері шыққаны алдыма. Ал қазіргі күні ол жақта да мәдени орталықтар жұмыс істеп, әсіресе мына Самара елінде орталық ашылып, қазір бүгінгі күні үйлену деген не деген, енді жас балалар. Біз енді орталыға шыққасын не үшін ашамыз? Біз бірінші жағы тілді сақтау, мәдениетімізді, тарихымызды сақтау, оны жаңғыртып жастарға беру, үйрету. Ал тағы да жастар бір-бірімен танысып, жағы семья құрсын. Таза қазақтан, қазақ қызын алып, қазақ жігітіне барып, сондай семья құрсын деп, біз сол үшін жастардың кештерін өткіздіреміз. Ару қыз деген кештерін өткіздіреміз, конкурстарын, жігіт сұлтанын өткіздіреміз. Жақсы, тамаша. Енді келесі сұрақ, Украина қазақтарымен байланыстарыңыз бар ма дейді? Қанай деген оқырманнан түсіп отыр, олардың қазіргі жағдайын не деп бағалайсыз дейді? Олармен шын енді біздің орталықтың олармен байланысымыз жоқ. Ал біз, олар бізге связға шықса, біз олармен жұмыс істейміз. Бүгінгі күні ондай қарым-қатынас жоқ олармен. Бірақ та Крым татарлармен қатынасымыз бар. 12-ші айда декабрьде біз дүниежүзінің жастарының МОТЭМ деген орталық бар. Оны 92-ші жылы өзіміз құрғанбыз Татарстанда. Бүгінгі күні штаб-квартирасы Әзербайжанда, сол жыл сайын қазір ДТГБ деген МОТЭМ дейміз, Международное объединение тюркской молодежи, ол 16-шы құрылтайын өткіздірдік. Оған да қатыстық, олар жастарымызды да апардық. Сол жаңа крым татарларымыз сол жерден келіп, сол жерде оларды сөз сөйледі. Келесі сұрақ, сіз туралы ақпараттардың бірінен қазақ күресімен айналысатыныңызды көзім шалып қалды, рас па? Жеткен жетістіктеріңіз бар ма дейді? Біз қазақ күресін жаңғыртып жатырмыз. Балаларды бізде ұмытпасам, Ресейдегі қазақ күресінен тұңғыш чемпионатты өткізуге ұйытқы болдыңыздар. Иә, қол ұшын беріп. Ол 90-шы жылдардың ішінде ме екен? Ол 2001 жылы Орынбор қаласында Азамат деген жігіт бастап, қазақтың Ақжайық деген орталығы бүгінгі күнде жұмыс істеп жатыр. Бүгінгі күні оны Жәнібек деген жігіт басқарады. Ол кезде Азамат деген Байдәулетов болған. Сонда олар бірінші чемпионат өткіздіреміз дегесін халықаралық, ол жерге барып қол ұшын бергенбіз. Ал бүгінгі күні біздің қаламыздың ішінде 100-ге жақын қазақтың балалары қазақ самбаға қатысады. Самба мектеп бар, самбаның мектебі. Олармен біз сөйлесіп, Пушница атындағы Александр Михайлович Пушница, атақты самбист, совет кезінде ол кісіні бәрі білген, сол кісімен сөйлесіп, жаңағы өзіміздің балаларымызды әкеп, сол жерде жаңағы балаларды үйретіп жатырмыз. Соны үйретіп, жаңағы главный тренер, мастер спорта СССР болған, тағы да өзіміздің жігітіміз Мұхтан Моталапұлы Сұлтанов деген жігіт. Балаларды қазақша күреске үйретіп, ал қыздарымызды басқа балаларымызды тоғыз құмбалаққа үйретіп жатырмыз. Ондай турнирде өткіздіреміз. Жыл сайын той думан, мәдениет және спорт мерекесін өткіздіреміз. Татарлар сабандой десе, біз өзіміздің жағы той думан деген солай ойлап шықтық. Осы жылы ол 5-ші той думанды өткіздіреміз.
Сабантойдың мысалы тойланатын өзінің нақты мерзімі бар. Ал сіздердің тойдымандарыңыздың нақты мерзімі бар ма? Мысалға күз, қыс немесе бәлен айдың туған күні деген сияқты. Біз енді Наурызды білесіздер. Мына жақта қазір бүгінгі күні келіп отырмын. Мен кеше ғана енді шықтым. Омбыдан қар бізде. Үлкен жағы тонмен жүресің, пимамен жүресің дегендей. Бұл жаққа келсем жазып күшінде дейсіз ғой жақта. Күшінде. Таңертең тұрып бірінші жағы күрікпен қар тазалаймыз. Чатырда тағы шығып қар тазалаймыз. Ал Алматыда ондай емес. Бізде енді март айында болғанда, Наурызда біз кигіз үйді ана жерге қойып, қардың үстіне енді өткіземіз, бірақ та қиын болып жатыр. Сосын өзіміз ойлап таптық, осы 5-ші, 6-ші, 6-ші, 7-ші айда біз осындай той думан жыл сайын өткізіп едік. Мына осы жылы 5-ші той думан болады. Ол бір той думан біз Қажымұқан Мұнайбасовтың 140 жылдығына өткіздіргенбіз. Бірінші сіз Қазақстанның қауымдастығының 20 жылдығына, сосын Жанғожа Жәнібек батырдың 300 жылдығына, Баян батырдың 300 жылдығына сондай-сондай шараларды сондай тойдыманда сондай тақырыптарды енді осы жылы соғысқа 75 жылдық жеңіске арналған деп солай өткіздіреміз деп ойлаймыз. Жақсы. Жаңа жеке өзіңіз шұғылданасыз ба деген сұрақ, жаңа қазақ күресімен айналысасыз ба, жеткен жетістіктеріңіз бар ма дейді. Өз басыңыз қалай күреске? Енді қазір тренер болып жүрміз. Жақсы, тамаша. Келесі сұрақ Еламан деген азаматтан түсіп отыр. Қырым оқиғасынан кейінгі Ресейдегі болып жатқан қиыншылықтар қазақтардың әлеуметтік жағдайына қаншалықты әсер етті? Қазақстанға көшіп кетуге де бел байлағандар бар ма дейді. Яғни Қырым оқиғасы Ресейдегі қазақтардың өміріне қалай әсер етті? Қазақстанға көшкісі келіп жатқандар бар ма деген? Қазақстанға соншама былай көп кетіп, ондай жоқ, қаншама кетеді, соншама келеді. Біз сондай бізде консульство бар. Елдар Асқарұлы басқаратын келеді деген қалай сонда келіп жатқанда кетіп жатқандар бар. Сондықтан ондай көп не жоқ. Яғни қанша адам кетті, Қазақстаннан көшіп сол жаққа барып жатқан адамдар бар деп отырсыз ғой. Болмаса орыстар. Қанша орыс, қанша келеді, соншама кетеді. Мүмкін міне Қазақстаннан қыз алып келеміз біз. Біз алып келеміз ғой қызды. Ол бізге келеді. Ал бізден де қыз алады. Біздің де қыз ана жаққа кетеді. Сонымен былай оншама көп айырмашылық ондай жоқ. Оны мына консул болып отқан Эльдар Асқаров біз сөйлестік, сол кісі жаңағы бүкіл құдалықтың өзі миграцияға әсер етіп жатқан болды ғой сіздерге. Солай болып жатыр. Жастар бірінші тырысады, омбыда білім алып, сосын ғана дипломмен Қазақстанға барып жатқанда жастар бар. Біз жастарға жол көрсетіп, барыңдар, сол дұрыс болады деп итермелеп кішкене сөйтіп алдап астананы көрсетеміз. Қазіргі күні, бүгінгі күні қарасақ та жастар қызыға қарайды Қазақстанға да, Астанаға да. Жасы, Қуаныш деген азаматтан түскен сұрақ. Омбыдағы орта мектептерде қазақ тілінде білім беретін сыныптар бар ма? Бізде орыс тілінде сынып түгілі мектептер бар ғой. Біздің биліктегілер сіздер жақта қазақ мектептерінің ашылуына байланысты әрекеттер жасай ма? Жалпы Ресейдегі қазақ жастарының қазақ тілін үйренуге құштарлығы қандай дейді? Енді мектеп мәселесін назар аударсақ. Мектеп мәселесі бұл ең үлкен мәселе. Бізде Ресей Федерациясында Қосағашта сол жақта, Алтай жақта Керей деген ауыл бар. Ол жалғыз ғана мектеп қазақ мектебі болды. Ал бізде таза қазақтың мектебі жоқ, өйткені біз программамыз бір, біз бәрі бір программамен істеу керекпіз. Сондықтан бізде бүгінгі күні 9 мектепте жергілікті жаңағы таза қазақтың ауылдары бар, сол 9 мектебінде қазақ тілі пән ретінде бір аптада бір сағат. Ол өте аз. Біз оны сұраймыз, айтамыз, бірақ та сокращение дейді ғой, оларда өзінің сокращение жаңағы Петеневкаға 5 күндік өтті, сондықтан қаржы бөлу керек тағы да жаңағы сағатты біз сұрасақ оған тағы да қаржы. Қазір экономикандай болып жатқанда қаржы бөле алмаймыз дейді, сондықтан жаңағы бір аптада бір сағат сонда жүргізіп жатыр. 9 мектепте, ауылдарда, қаланың ішінде факультатив ретінде 3 жерде жүргізіледі сондай. Енді мәдени автономия мәртебесіне ие сіздер ғой деп ойлаймын. Ресейдегі қазақтардың жаңағы
мәдениетін сақтауына, тілдерін сақтауына еш кедергі болмау керек. Бұрын жалпы омбыда мектеп болды ма қазақ тілінде? Енді газет, журнал, телебағдарламалар болды, замандас газет қазір шығып жатқан болу керек, атамекен тоқтап қалды ғой деймін. Басқа қазір омбы қазақтары, замандас, атамекен деген үш газет шығарып жатыр, біздің енді жастар тырысып. Бірақ та осыған осы сапарыма кетерде Өкжетпес газетінің главный редакторымен сөйлесіп, мен Қазақстанда бұрында біз солай жасағанбыз, қосымша Өкжетпес. Олар да енді профессионалды өздері сияқты мақты-мақты журналистер ғой. Біз оның ішіне қосымша өзіміздің материалдарымызды беріп тұрсақ, олар бізге соны жіберіп тұрса, сонда енді мен қай жұмыс істеп жатырмыз, соны жасаймыз. Ал мектеп мәселесі? Мектеп тұр жағағы бар мектеп. Омбыдан мүлдем мектеп болмаған, тек факультатив. Факультатив. Яғни мына экономиканы санкцияның алдында да солай болған, енді бұл қазіргі жағдай. Қаланың ішінде ондай болмаған, факультатив ретінде. Сосын Центр народного творчества бар, созвездие, сонда бірінші мектепте, жүзінші мектепте. Ол тек қана жағағы факультатив ретінде сағат қосу деген ондай жоқ. Петколледж номер один болған, ол да қазір ол жерде жоқ. Сол жұмыс көп, жаңағы қазақ тілінен істейтін жұмыс. Жаңа федеральная автономия құрдық деп айтып қой, Тоқтарбай деп жаңа бір сұрақ қой. Тоқтарбайдың істейтін енді сол федеральная автономия біздің жаңағы министерство культуры образованиемен жұмыс істеп жаңа осыны қозғау керек. Солар қозғау керек. Ал біз өзімізді жерімізде жай отырмай жаңағы министерстволармен жұмыс істеу керек. Ол әр губернияда, әр облыста өзін жағағы осындай орталықтар әкімшілікпен жұмыс істеп, соның жолын табу керек. Жақсы. Аты жөні көрсетілмеген оқырманның түсіп отырған сұрақ. Омбыдағы қазақтар арасында той қалай өтеді? Беташар, той бастар деген салттар бар ма? Екінші сұрағым, ол жақта қандай халық әндері сақталған? Айтып бере аласыз ба дейді. Той жаңа басында да айтып кеттім ғой, қазақша өткізуге бәрі де тырысады. Қазақ жағы құдалар келгенде құда танысу деген, сосын қыз ұзату деген өткіземіз. Ол бәрі қазақша. Яғни салттар бәрі сақталған. Иә, жаңағы құйрық бауыр беру деген, сосын беташар, шашу-шашу, бидай шешу құдалар келгенде ол бәрі сақталған. Ал қандай халық әндері сақталған дейді, айтып бере аласыз ба дейді? Халық әндер енді Елім айты айтамыз, Қожабергеннің көп әндерді айтамыз енді халық әндерінен. Баспадым жарыдың шетін құлай мәде, ішпедім арықтан сулай мәде, қорқамын дос болуға жаман менен, дар жерде ер тоқымын сұрай ма деп. Қыздар бұл-бұл жігіт дүл-дүл, өтіп барад өмір құрғыр. Ахыл ғырыман дүние жалығын, халәуләйлім, халәуләйлім. Жақсылар жақсымын деп айта алмайды, жамандар жақсымын деп айқайлайды. Жүрген соң бауырынды күнде көріп, таулардың биіктігі байқалмайды. Қыздар бұл-бұл жігіт дүл-дүл, өтіп барад өмір құрғыр. Ахау араман дүние жалған, халәуләйлім, халәуләйлім. Пақ шүркін, оқырманымыз өзінің сұрағына жеткілікті жауабын алды ғой деп ойлаймын. Келесі сұраққа кезек берсек, жаңыл деген оқырман көрерменнен түсіп отыр. Ресейде қазақ мәдени орталықтарының саны қанша? Сіздер тек Қазақстанмен ғана байланыс жасайсыздар ма, әлде өзге шетелдегі қазақтармен мәдени қарым-қатынас жасап отырсыздар ма дейді. Енді бұл сұрақтың жартысына жауап беріп қойдыңыз. Енді мәдени орталықтардың саны қанша?
Қазір санауы 30-дан асқан, 35-тен асқан, әлі де ашылып атыр. Әлі де қазір тек қана бір қалада бірақ қазақтың мәдени орталығы жоқ. Уфада болса, екеу, Саратовта болса, төрті, сондай-сондай әр қалада 2-3-4-тен 35-ін білемін. Арғыра енді қоғамдық жұмыс қой, ол көбісі болмайды деп ойлаймын. Ашыла берсін, істей берсін, жастардың орталықтары ашылып жатыр. Басқа ұлттарда бар ма? Басқа ұлттық ашылып топтарда осындай мәдени орталықтар бар ма? Бар, бірақ та біздің ол жерімізде бірінші біздің орталыққа ашқан. Басқа қазір біз енді бірінші ашылдықта 10 жыл өзіміз жасап, жаңа арендасын бәр жерде алып, ана жерде, мына жерге барып, өте қиын болды. Қатты жаза бересіз. Осы украинстер ашты, еврейлер ашты. Бүгінгі күні олар бәрі ашылып, қазір дом дружбамыз бар. Сол бәріміз сол бір дом дружбада жасап отырмыз. Ал қарым-қатынас жаңа айттым ғой, түркі тілдес жаңағы басқа региондарда істейтін солармен қарым-қатынасым жақсы. Ал қазақтармен болса жаңағы Еуропаның қазақтарымен, Монголияның қазақтарымен қатынасымыз жақсы. Жан жақта енді Еуропаның қазақтары олар жаңа шама келгенше жаңа байланыс орнатып, мәдениетті жаңғыртуға тырысып жатырмыз. Біз ашықпыз, иә, ашықпыз. Бізді табуға болады. Тағы бізбен кім байланыс жатса, омбыға барсам, жаңағы көп жастар бар ғой бізде. Қазақстанның жастары бар. Бізде көп архивтер бар. Жаңағы Томск болсын, Новосибир, Омск болсын, бізде де көп нәрселер бар жаңағы біздің архивтерде. Келіңіздер, тек қана біздер сізге емес, сіздер де бізге келіңіздер. Ол жерде қалған көп материалдар бар, оны алуға сіздерге көмектесеміз қолымыздан келгенше. Соны да айтуға айтқым келіп тұр. Сол біз ашықпыз, дайынбыз жұмыс жасауға. Рахмет ықыласыңызға. Онлайн конференциямыз аяқталып қалған сияқты. Енді мына жерде Азаттық радиосы сайтының оқырмандары, көрермендері тарапынан түскен тағы бір пара пікірлер. Енді сұрақ емес, сізге деген ықылас, ниетін білдіру бағытында екен, мысалға соның бірі былай дейді. Сыртыңыздан сүйсініп жүруші едім, бейнеңізді көріп, тағы бір мәрте ырза болып қалдым, мың жасаңыз депті. Бұндай пікірлер бір шама. Сізге жаңағы жетістік табыс тілеп жатыр. Біз де жұмыстарыңыз жемісті болсын деп тілектестігімізді білдіреміз. Сонымен Азаттық радиосы сайтының бүгінгі онлайн конференциясы аяқталды. Онлайн конференция қонағы омбыдағы Мөлдір Қазақ мәдени орталығының төрайымы Алтынай Жүнісова болды. Алтынай ханым, Азаттыққа арнайы уақыт бөліп келгеніңіз үшін мың алғыс. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар. Рахмет, сау болыңыздар.